14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналарымен бірге көруге ұсынылатын фильмдер. Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Бүгін Астанадағы Нұрсұлтан Назарбаев атындағы халықаралық әуежайынан еліміздің бір топ қажылары, 450-ге жуық қажыларымыз Мәдина қаласына аттанбақ. 10 жылдық тәжірибесі бар Ансар Круиз компаниясы биылғы жылы 150-ге жуық отандасымызды қажылық сапарына алып барады. Ал Асыларына телеарнасының түсіру тобы қажылық кезінде, яғни 15 күн бойы сіздерді қажыларымыздың тыныс-тіршілігінен хабардар етіп отырады. Асыларынадан алыстамаңыздар. Астананың халықаралық әуежайына қажылыққа барам деушілердің алғашқы легі жиналуда. Арасында жасы да, жасамысы да бар. Бұл біреулер үшін екінші сапар, ал біреулер үшін өмір бойы аңсаған арман. Талай жыл жасаған дұғалардың жемісі, бірлік пен береке, тыныштықтың арқасы. Биыл елімізден 2500 адам ұлық сапарға аттанады. Жерлестерімізге Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының шешімімен қызмет көрсетуге қабілет деп танылған отандық 16 қажылық компаниясы қызмет көрсетпек. Солардың бірі Ансар Круиз. Биылғы жылдың тағы бір басты жаңалығы, қажыларды отандық Скат әуе компаниясы тасымалдайды. Алла нәсіп етіп, сол жерге барып, сабырлық пенен қажылық жасап, елдің бірлігі, халқымыздың тыныштығы үшін, тәуелсіздігіміз үшін, халқымыз үшін, елбасымыз үшін дұға жасап келіңіздер. Бізге дұға жасаңыздар. Тілектеріңіз қабыл болсын. Мынау қажылық сапары өте үлкен ауыр сапар, жауапты сапар. Бір-бірлеріңізге бауырмал болыңыздар. Шайтан азғырып жүрмесін. Барлық нәрселерге сабыр етіңіздер. Бұл туристік сапар емес. Ол жерге 4-5 миллион халық бірден жиналатын жер. Кішкене бір жерде автобус күтіп қаларсыздар. Кішкене тағы бір нәрсе болмай қалар. Бірақ жаңа ғибадат болғандықтан барлығына сабыр етіңіздер. Қазақстан мұсылмандарының басқармасы миссия сол жерде жұмыс жасайды. Сіздерге барлық жағдайды жасайтын болады қолынан келгенше. Қалай қажылық жасау керек? Барлығын түсіндіреді. Өздері имамдарымыз бара жатыр, барлығы сол әр жерде Минада болсын, Арафатта болсын, Муздалифада уағыз айтып сіздерді ертіп алып жүретін болады. Қажылықтың биылғы ұйымдастырылуы жоғары деңгейде деп айтуға болады. Өйткені бір қуаншысы біздің елімізден биылғы жылы 2,5 мың қажы Алла қаласа арнайы Мекке қаласына бет бұрып, бүгінгі күні соның алғашқы легі Астана қаласынан тікелей Мединеге сапар шеккелі тұр. Жалпы қажылық тарихында деп айтуға болады. Алғаш рет біздің отандық самолет, жалпы Скат әуе компаниясы алғашқы өзінің миссиясын орындады. Биылғы жылғы миссия өте мобильді түрде құрылған миссия. Тәжірибелі, білікті, білімді азаматтардан тұрады. Біздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының ең үлкен бағыты ол фатуа бағыты. Сол фатуа бойынша осы 2,5 мың қажыға арнайы фатуа беретін миссияда мамандарымыз бар. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы қажылық сапарының сапасы мен қызметін жақсарту, жерлестеріміздің қауіпсіздігін жан-жақты қамтамасыз ету мақсатында 2017 жылы қажылықпен айналысуға үміткер туристік фирмаларға жаңа талаптар қойды. 16 компания сол талаптардың үдесінен шығуға барынша атсалысады. Қазақстандықтар үшін биыл да қажылықтың жолы жеңілдейді. Бұған дейін қасиетті мекенге Түркия Араб әмірліктері арқылы ұшатын болса, енді Астана, Алматы және Шымкент қалаларынан Джидда және Мәдина шаһарларына небәрі 5-6 сағаттың көлемінде тікелей рейстермен жете алады. Аллаға мыңда бір шүкір. Биылғы енді 17-ші қажылыққа Алла тағала нәсіп етіп, қасиетті мекен Мәдинамызға исламның 5-ші тірегін өткізуге қажыларымызбен аттанып, мынау енді аэропортта тұрмыз. Елімізге аман есен келуге Алла бізге қуат берсін. Ресми деректер бойынша 2016 жылы сол елге 1,862,909 адам барып, қажылық парызын өтеп қайтқан. Бұл соңғы 10 жылда қажылар ең аз барған жыл болып саналады. Ал биыл Сауд Арабиясы 3 миллионға жуық қажыны қабылдауды жоспарлап отыр. Бұл Әл-Харам мешітінде кеңейту жұмыстарына байланысты шектеулердің алынуына байланысты дейді мамандар. Барғанда Алладан сұрайтымыз елімізге, халқымызға тыныштық берсін, елбасымызға тыныштық берсін. Мұсылмандық бесбарымызды аман-есен өтеп елімізге аман-есен оралуға Алла нәсіп етсін. Халқымыз, еліміз, жұртымыз аман болсын. Барғанда Алладан сұрайтын тілегіміз
Осы елбасымыз аман болсын, бүткіл барлық мұсылман халқым аман болсын. Осылардың барлығы Алла Тағала жүректеріне иман берсін. Қарағанды облысы Теміртау қаласынан Жапарова Айнагүл осы бәдел қажыға кетіп бара жатырмын. Екінші ретте анама Алла шүкір. Қажылығымды аман есен шын жүрегіммен өтуге нәсіп етсін Алла Тағала. Барлық жамағатқа шапағатыңды беріп Алла Тағала рахымшылық ете көр. Қажыларыңыз қабыл болсын, сапарларыңыз сәтті болсын. Қажыларды шығарып салушы ағайын жақындарын құшақтап, аман есен барып келуін тілеуде. Әрі қалушылардың аманаттап берген дұға тілектері де бар. Арафатта тұруға мүмкіндік алған отандастарымыз қуаныштарын жасыра алмай, қасиетті мекенге ертерек жетуін қалайды. Немерелеріміз шығарып салып тұр. Алла жол берсін. Қажылыққа барған барлық қазақстандықтардың қажылығы қабыл болсын, еліміз аман болсын, тыныштық заман болсын. Қажылығымыз қабыл болсын, әр бір ананың қажылығы қабыл болсын. Қажылық қабыл болсын. Мекеге Мәдинаға барғанда қатты сөйлемеңіздер. Әнеміне дегенше тіркелу де басталды. Ұзын сонар кезекке тұрғандар жүктерін өткізген соң ұшаққа қарай бет алды. Жолға кететін уақыт 5:30 сағат. Қажылар осы уақыт аралығында екінді және ақшам намаздарын оқып, дұғаларын жаттап, қажылықтың парыздар мен уәжіп сүннеттерін тағбыр қайталап, алтын уақыттарын бос өткізіп жатқан жоқ. Көзді ашып жұмғанша Мәдина қаласының шеті көрінді. Леке, құрметті телекөрермендер, небәрі 6:30 сағаттың ішінде Флайнас әуе көлігімен Мәдина қаласына ат көлігі аман-есен келіп қондық. Алла қаласа, қонақ үйімізге орналасып алғаннан кейін Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның мешітіне баратын боламыз. Онымен алдағы уақытта таныстырамыз. Әрбір мұсылманның дүниенің қай қиырында жүрсе де, Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллям сүйікті қаласы Мәдинаны көруден сап, жетуге асығып тұрары анық. Әл-Мәдина атанған бұл шаһар шариғат заңдары түсіп, тұжырымдалған жер. Бірінші ретте осы қажылыққа келіп тұрмын. Өте қуаныштымыз. Осы Алланың жолына енді шақыруымен мына қасиетті жерге келіп сәлемімізді беріп өте қуаныштымыз. Енді адал ниетпен шын жақсы көңілмен осы тілекпен Алланың алдына келіп осы қасиетті жерді көріп тұрғанымызға енді иншалла Алла қуат береді деп ойлаймыз. Аман есен жеттік. Міне Алла жазса енді өзімізге парызымызды орындауға дайындалып жатырмыз. Есімім Абылай, 45 жастамын, Жаңаөзен қаласынан, Маңғыстау облысынан келіп тұрмын. Тілегімізді Аллам қабыл етіп, осы сапарымыз сәтті қылып, үйімізге, бала шағамызға аман-есен қауыштырып айтайық. Алла. Мәдинаға келген бойда Ансар Круиз компаниясымен келген қажылар жайлы әрі сапалы қонақ үйге келіп табан тіреді. Жүктерін алғаннан соң бөлмелеріне жайғасты. Компания өкілдері қажыларды қонақ үйдің астыңғы бөлмесіне жинады. Оларға түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Енді Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллямның мешітіне баратынымыз туралы айтылды. Бұл қала ескі аты Ясриб болатын. Пайғамбарымыз Меккеден осы Мәдинаға көшкеннен кейін бұл қаланың аты өзгерді. Пайғамбарымыз осы жерде ислам мемлекетін құрды. Исламды бүкіл дүниежүзіне таратты. Сол себептен бұл Мәдинатул Набави, яғни Пайғамбарымыздың қаласы деген атаққа ие болды Мәдина. Қазір міне жолдан шығып жаңа пайғамбарымыздың мешітіне барамыз. Пайғамбарымыздың мешітіне зират етудің өзі үлкен сауап. Пайғамбарымыз айтқан, менің мешітімде намаз оқыған кісіге басқа дүниенің басқа жерінде құлшылық жасағаннан 1000 есе артық деген екен. Харам мешітінен басқа. Сол себептен пайғамбарымыздың мешітіне зират еткенде ең бірінші жаңағы бабу сәлем, қазір мешіттің алдына барғанда тағы айтып түсіндіреміз. Бабу сәлемнен кіріп жаңағы сәлем береді. Ансар Круиз компаниясымен келген қажылар ұйымдасып мешітке қарай беттеді. Қажылық парасын өтеген отандастарымыз жүйелі ұйымдастырылып жүрген осындай сапарларға дән риза. Мәдина пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның келіп қоныстанған 10 жыл өмір сүрген және дүние салған шаһары. Әрі мұнда ата дініміздің исламның нығайғандығын да атап өту керек. Осы қалаға келген мұсылмандардың алғаш табан тірейтін орны Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның мешіті. Мәдина харамына барғанда 2 рәкағат тахият әл-мәсжид мешітке сәлем намазын оқиды. Мәдина игі істердің өтелуіне берілетін сыйлық еселеніп, бір ғибадат үшін өзге жерде жасалған 1000 ғибадатқа тең сауап жазылатын қасиетті жер.
Мінекі құрметті телекөрімендер, Аңсар Круиз компаниясымен келген отандастарымыз Қазақстаннан және бүкіл әлемнен келген қажылармен бірге Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям мешітін зиярат етіп, онда намаз оқып Пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламға сәлем беріп шықтық. Алла қаласа, бүгін кешке дейін осында 5 уақыт намазымызды оқитын боламыз. Ал ертең Ухуд шахидтері және Бахи қабірстанына сондай-ақ Құба мешітіне барып зиярат ететін боламыз. Онымен алдағы уақытта таныстырамыз. Асыл арнадан ажырамаңыздар. Ooh.